Адамдардың 10-15 жылдық ауруына ем болып жатқан емдік суға сұраныс артпаса азаяр емес. Құрметті емделуші сақтық шараларын жасап, алдын ала қамданып, алдағы 10-15 күнге жететіндей су алып қоюға кеңес беремін. Теңіз деңгейінен 1160 метр биіктікте шығатын Көктөбе Анабұлақ суын түсіру үшін 50-ге тарта адам мен 10-нан аса техника жұмылдыруда. Таулы аймақта орналасқан бұлаққа алып баратын жолмен жүру жазды күннің өзінде қиын, ал қыста тіптен қар басып шығып түсу қауіпті болып кетеді. Бірақ емделушілердің емінің арасы үзілмеу үшін қолдан келгенше шаралар жасалынып су түсіруді жалғастырудамыз. Бүгін келген видеолардың байқағаныңыздай емдік суды түсіру ажалмен бетпе-бет келгенмен бірдей болып тұр. Сұранысқа ие су асқазан, бауыр, бүйрек, жүрек, өт жолдары, сахар, давление, ұйқы безі ауруларына ем болуда. Сіз де емдік суды ішіп, дертіңізге шипа тапқыңыз келсе, төмендегі көрсетілген номерге WhatsApp-қа жазыңыз. Қазақстан бойынша жеткізетінімізді ұмытпаңыз. Және де өз дүкендеріңіз бар, төменге қалдырылған номерлердегі, яғни адрестердегі келіп, біздегі емдік суларға қол жеткізсеңіздер болады. Барынша осы видеоны таратыңыздар, туыстарыңызға, таныстарыңызға ішіп жүрген суды, ішіп жүрген таныстарыңызға жіберіңіздер.